Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге мен, Мико. Бүгінгі видеода сендерге оружейный барон режимінде топ алуға тырысатын боламын. Ендеше кеттік. Так, достар, енді міне, бірінші каткамызға кірдік. Иә, бір ақ катка ойнаймын ғой енді мен. Енді қуғанский ғой, короче. Иә, міне, ненің бойымен өтіп кетсек, мынаны тигізіп өлтіріп алсақ, мә, анау мына қашып кетеді ғой. Сөйтіп, ей, тұр, мен өлтірдім. Короче, екінші неде скармен екі адам өлтір дейді, бірақ мен бір адамның орнына қосып бере салған екен. Так, мә, осындай ножбен бір бастан береді ғой осындай кезде. Так, енді АК мен үш адам, енді екі адам қалыпты. Иә, осыны бірінші рет, екінші рет ойнап жатырмын. Түсінуімше, ең ақырына шейін жетіп, ең ақырында килл жасау керек екенсің. Так, мен мына жерде енді өлтіріп тастады. Иә, ештеңе етпейді енді, өлтіретін шығармын мен мынаны. О, міне, өлтірдім. Қиын болып кетті ғой прям. Мә, ана үш ақ оқ құртты ма? Әр убийствоға саған оқты көбейтіп береді екен. Білесіздер ғой, автоматқа өзі оқ артық шашырап кететін әдеті бар. Мынаны өлтіріп алсақ, ух ты, гроза. Енді фамас өлтіру керек кейінгісінде. Так, мынаны бірдеңе, мә, ана фамаспен бастан беріп, мә, че точно мынау читер емес па? Так, так, енді мына жерде сендер видео неге не басқаша форматта болып кетті десеңдер, ренжімеңдер. Менің өзімнің телефоныма, иә, бан беріп тастағанын білесіңдер барлығын. Иә, айтқан болатынмын, бірақ өшіріп тастадым да ол видеоны. Сондықтан анамның соткасын алуыма тура келіп, осыны түсірдім, достар. Иә, енді мен енді как то видео түсіруім керек. Сол мамам телефонын бір күнге сұрадым, алдым, енді түсіріп жүрмін. Иә, так, мынаны былай ептеп, мә, бір оттяжка бермейді ғой мына телефон. Мә, бір оппомен бір оттяжка беруге бола ма? Біреуің айтыңдаршы. Так, маған айтыңдаршы, бір оппомен оттяжка беріп ойнап жүрген біреуің болса, жазып кетіңізші. Мә, не деген скилл мынау? 30 ақ урон кетіріп мына. О, мынау әлі ножда жүр ма? Әкеңі, бермейді ғой оттяжканы. Так, былай жөндеп ойнап көрейін. Катканың, видео записьтің үстінде осы нені жөндеп жүрмін ғой. Да, мынаны. О, мынау не деген скилл мынау? 50 хп кетіріп, адам өлтіріп жүр. Мә, анау оттяжка зорға өлтірдім әкесі. Да, мына жақта мынау мені прессовать етіп өлтіріп кетті, алмазный джекпоттың егесі. Мынаны артынан прессовать етіп өлтіріп кетсем, мә, осы ғой енді. Бірдеңе түсіре қояйын десең, артынан өлтіріп кететін әдеті бар мыналардың. Так, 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 енді мына жақпен барсам, бір тактика құрсам деп ойлап едім де, мына жақтан бір адам шықса, ей, өле қал. Бір өмірімде бір тактика құрып едім, мә, әйтеуір бір бастан бері әдет осындай жерде автоприцелывание шықпайды ғой, то есть автоприцел емес, автонаводка шықпай қалды осындай кезде бір. Так, әшейінде автонаводка болатын еді. Мә, не деген скилл? 50 патрон, 50 уронмен өлтіріп мынаған. Басынан кетіріп едім ғой. Мә, екі ақ хпсы қалып еді. Е, осылай килл ұрлайтын крысаларды жаман көремін бар емес пе, ше? Так, мына А 94-пен ептеп амалда өтіп кетсем, М 60-пен оңайлау болады ау деп ойлап тұрмын мен. Енді өзімнің телефонмен шамамен ойнағандай қылып тұрып, е, мына жаман ойнап жатсың ғой, не болды деп айтасыңдар. Мен бір апта, 2 аптадай болып қалды ойнамағаныма дұрыстап. Бан беріп тастады ғой мен, себебі мен ойнамадым. Қазір мынаны, бұл видеоны қашан салатынымды білмеймін. Ал менде ақырғы уақытта сет жаман қуып жүріпті. Сол 720-мен сол үшін салып жүрмін. Енді нормально сет ұстаса, салармын да енді дұрыстап. Те, мынаны бір прессовать етіп өлтіріп кет. Мә, мына камерасын бұра алмаймын ғой мен мынаны. Мә, мына просто, білесіңдер ме, кішкентай саусақпен тіреп тұрасың ғой телефонды ше. Мына тек кішкентай саусақпен тіреп тұрсаң, кішкентай саусағың жаман ауырып кетеді, сосын атыса алмайсың да. Сол жаман сол болып тұрыпты. Иә, енді прессовать етіп өлтіріп кетті мені. Так, крыса екенсің, таза бетіңе тиейін бар емес па? Так, мынау, ой, өле, қасқа, өл, өл. О, әкең, мә. О, ба, Карина ең соңынан барып бас оттяжка берген тіпті. Ана мынау уже граната алып алыпты. Ё мое, енді пулеметпен өлтіру керек ең ақырғы адам. Так. Так, осыдан 88 өлтіру керек те. Не, на, на, мә, мынау керемет екен, мә. Не деген скилл мынау? 70 уронмен ба басынан. Я, осында ақырына барып почти етіп кететін мә. Де, мынаны, мынаны, мынаны бір өлтіретін адам бар ма, братандар? О, мына қасқа өзім өліп қалдым мына өлтірем деп. Так, енді барайын да, енді өлтірейін да. Че-то мынау өлгісі келіп жүрген бала сияқты. Соны келе қойшайшы, брат. А, ой, блин, мынау екі адам өлтіру керек екен оны мен, е? Так, так, мынау артына атып қартаған несі, мозги. Бар, бомбама түсе салшы, брат. Е, 77 урон алыпты. Бір кулакпен ұра алмайды екенмін де, жаман, е, жаман, е. Артына барып прессовать етіп. О, мынау жақта мынау алмазын джекпоттың боты жүр ғой. Боттардың ең бір, о, мына, ух ты. Болса бір біреуді өлтіріп болып, артынан прессовать етіп өлтіретіндерді жаман көремін ғой, ё. Біреумен атысып отырсың, артынан атып отырады. Ё-моё, қайсысын атарыңды білмей қаласың. Алдына мынау, артына анау, ортасында қоясың. Ой, бітті ма, не мынау? Ё-моё, анау алып кетті ме или мен ба? Мен алып кеткен сияқтымын, по-моему, да? Е, короче, мынау мына режим түсірмедім. Мен олд болғанмен мына режим менде әлі шыққан жоқ та. Мынау төбемде волк деп білмеймін неге екенін, ол бірінші орында тұрған шығар, солай шығар, иә. Солай деп ойлаймын өзім. Да, мен мә, екінші орынға түсіп тастап, мына неге бірінші? А, мен 6 килл, а, кем жасаппын ғой. Ё-моё, кеміс. Короче, достар, сау болыңдар, аман болыңдар. Сіздермен болған мен Микос. Бүгінгі видеода осыны көрдіңдер. Давайте, бітті. My God, I just need some help, 'cause demons keep screaming inside my brain.